Алматы облысында Қытай азаматтарын ұрған 5 қызыл ағаштық жігіт бостандыққа шығып, үйлеріне оралды. Бесеуі де шартты түрде сотталды. Сот залынан босатылған азаматтардың аяғын халық жерге тигізбей көтеріп, қаумалап, құшақтарын алып, қуаныштарын білдіріп жатты. Бүгінгі соңғы сот отырысы сағат 3-те өтуі тиіс еді. Аяқ асты 3 сағат бұрын өткізіліп, тіпті сотталып жатқан жігіттердің аналары да сот залына кіре алмай қалды. Самал Қабышева оқиғаны қаз қалпында эксклюзив репортажында баяндап бермек. Мамасы ғой енді ол. Соттағылар белгіленген уақытта халық көбейіп кетеді ме деп секем алды ма, осылайша бүгінгі сот отырысы аяқ асты. Уақытынан 3 сағат бұрын басталып кетті. Тіпті сотталушылардың қорғаушылары да бәрі аяқ асты болды деп аң-таң. Бүгінгі сот отырысында есікті арнайы жасақ қызметкерлері күзетіп тұрды. Сот залында түсірілімге мүлдем рұқсат берілмеді. Бірақ ең бастысы халықтың күткен қуанышы көп ұзамай орындалып, 5 жігіт сот залынан бостандыққа шықты. Бес жігітті қолдап келген халық жылы лебіздерін осылайша білдірді. Бұл халықтың жеңісі деп бір-бірінен сүйінші сұрасып та жатты. Ал үш айға жуық уақыттан бері қамауда отырған азаматтар бүгінгі бостандықтарын халықтың жеңісіне балап алғыстарын білдірді. Бәріңе Алла разы болсын, халқым, бас ием! Мен сот жақсы аяқталды деп есептеймін, өйткені жағы Салқанов, Сарқыт пен Ұрсалдинов берікке жағы 2 жыл 6 ай бас бостандығынан шартты деп жаза тағайындады, ал қалғандары Мұхаммед Алиевтер мен жағы Салқанов бейітке жағы 2 жылдан бас бостандығын шартты түрде жаза тағайындалды. Осылайша 5 қызыл ағаштық жігіт жазаларын 2-2 жарым жыл бойы шартты түрде өтейтін болады. Мен сізден көмек сұрайтын жолдасым, аман есен босатса екен деймін. Бір емес 4 баламыз бар. Сарқыт жоқ, біз қалай өмір сүреміз, 4 баламыз бар. Бұл осыдан 3 айға жуық уақыт бұрын істі болып жатқан азаматтың бірі Салқанов Сарқыттың жұбайының біздің арнаға берген сұхбаты болатын. Сол сәтте анасы әкесі үшін көпшіліктен көмек сұрағанын түсінген қызы жылаған еді. Бүгін әкесімен қауышқан сәтте де кішкентай қызы әкесін жылап қарсы алды. Бірақ бұл жолы қуаныштың жасы еді. Қазақстанның елдің халықтың арқасы мына 4 балам міне. Семьям, әйелім, ата-ананың қадірін балалы болғанда білесің, ағайынның қадірін жалалы болғанда білесің деген рас сөз екен. 2 ай жарым уақыт бекер жатқан жоқпыз. Тәубамызға келдік. Ешкімнің ала жібін аттамағанбыз осы уақытқа дейін. Айта кету керек, қазан айында Талдықорған Өскемен тас жолында жол салып жатқан 3 Қытай елінің азаматы жұмыс кезінде этникалық қазақты ұрған делінген болатын. Артынша 5 қызыл ағаштық жігітке қайтарамыз деп бірнеше Қытай жұмысшысын соққыға жыққан. 5 жігіт те бүгін шартты түрде сотталып бостандыққа шықты. Ал осы сотталушыларды қолдау үшін халық Астана, Алматы, Қарағанды, Атырау, Шымкент қалалары мен Өзбекстаннан да арнайы келді. Самал Қабышева, Мерей Толқынов, Информбюро, Алматы облысы. Ең маңызды жаңалықтардан хабардар болыңыз, жаңа бейне жазбаларды өткізіп алмау үшін YouTube-тағы арнамызға тіркеліңіз, лүпіл қойып, қоңырауды басыңыз.